Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы SCADA жүйелерге шығу және олардың мүмкіншіліктері. Соның ішінде Trace Mode жүйесін қарастыратын боламыз. Жалпы бұл дәрісте осы Trace Mode жүйесі туралы жалпы ақпараттарды қарастырамыз. Trace Mode жүйесі. Trace Mode SCADA жүйесі өнеркәсіптік өндірісті басқарудағы бірінші интегралданған ақпараттық жүйе. Бұл түгелдей SoftLogic SCADA, HMI, MES, EAM, HRM класының өнімдері. Сонымен қатар, байланыс қауіпсіздігін арттыруға және клиенттің міндеттерін икемді шешуге мүмкіндік беретін INET және MLink жеке коммуникациялық протоколдары бар. Trace Mode SCADA жүйесі 1992 жылы жасалып шықты. Қазіргі сәтте өзекті нұсқасы Trace Mode 6 қолданылады. Trace Mode қорында жасалған жобалар энергетика, металлургия, атом, мұнай, газ, химия, космос және басқа да өнеркәсіп салаларында қолданысқа ие. Trace Mode құрал-жабдықтық жүйелерінен және орындаушы модульдер жиынынан тұрады. Trace Mode орындаушы модульдер арқылы автоматтандырған басқару жүйесінің жобасы нақты уақыт ішінде орындалуда іске қосылады. Trace Mode жобаны бірнеше орындаушы модульдер, яғни жоба түйіндері үшін жобаны бірден құруға мүмкіндік береді. Құрал жабдық жүйесі технологиялық үдерістерді автоматтандырған басқару жүйесін өңдеу құралдарының толық жиынын береді. Ал дәлірек айтқанда құру құралдары, яғни операторлық интерфейс SCADA HMI, таратылған басқару жүйесі, нақты уақыт ішіндегі өнеркәсіптік мәліметтер қоры, өнеркәсіптік бақылаушылар үшін арналған бағдарлама, сонымен бірге өндірістегі бизнес үдерістерді басқару құралдары, қондырғыны негізгі қорлар мен техникалық қызмет көрсетуді басқару жүйесі, EAM, персоналды басқару жүйесі, HRM және өндірісті басқару жүйесінен тұрады. Технологиялық процестердің автоматтандырған басқару жүйесі мен процестерді автоматтандырған басқару жүйесінің атқарушы модульдері бір-бірімен ерекшеленеді. Технологиялық процестерді автоматтандырған басқару жүйесіне SoftLogic және SCADA HMI кластары, яғни осы кластарға арналған модульдер Trace Mode-тың кешеніне кіреді. Ал процестерді автоматтандырған басқару жүйесіне, яғни EAM, HRM, MES кластарына арналған атқарушы модульдер T-Factory Exe кешеніне кіреді, яғни екеуі екі кешенге кіреді. Trace Mode 6 мен T-Factory бірігіп нақты уақытта технологиялық процестермен және өндірістік бизнестермен өндірісті басқаруға интегралданған платформаны құра отырып, кешенді басқарудың шешімдерін береді. Trace Mode алдына қолдануда оңай әрі ыңғайлы. Сонымен қатар жүйенің архитектурасы ондаған мың сигналдар бар корпоративтік деңгейдегі үлкен автоматтандырылған басқару жүйесін құруға мүмкіндік береді. Каналдар базасы. Trace Mode бағдарламасында каналдар қоры математикалық объектінің барлық каналдарының жиынтығы болып табылады. Каналдар базасы DBB кеңейтілімімен сақталынады.
каналдар қоры Трейсмол жүйесінің негізгі ұғымы. Негізгі мәліметтер каналдарға жазылады. Мәліметтер сыртқы құрылымдарға жіберіліп, экранға түрлі пішіндермен пайда болады. Оператор каналдарға басқарушы мәліметтерді жібереді. Каналдардағы мәліметтер архивтерге жазылады. Каналдарда мәліметтер түрлі-түрлі. Каналдар жүйесін өзгере отыра, экранға шыққан мәліметтерді және барлық жүйені басқаруға болады. Сонда каналдар базасының атқаратын қызметінің өте жоғары екенін көруге болады. Трейсмод бағдарламасында автоматтандырған жоба жасау кезіндегі негізгі ұғымдар: автоматтандырулар, ақпараттық тасқынның құрылымы, деректер құрылымы және оның өңделуі, яғни технологиялық үдерістің және басқарма күйінің визуализациясы жатады. Жалпы Трейсмод бағдарламасының негізгі элементтеріне жоба, түйіншек, канал, нысан, өңдеу алгоритмі, автопост құрастырғыш және экран жатады. Трейсмод 6 кез келген деректер форматтарын қолдайды. Бұл визуалды бағдарламалаудың әмбебап ортасына ұқсас болады. Дискретті сигналдарды сақтаудың үйреншікті форматтарынан және қалқымалы нүктесі бар мәндерден басқа, SCADA бұл нұсқасында екесе дәлдіктегі айнымалы жолдарды, сондай-ақ уақыт белгілерін қолдау жүзеге асырылған. Бұл жүйе барлық танымал бағдарламалық интерфейстерді, ActiveX компоненттерді қосуды, SQL сұраныстарының редакторын қолдайды. Жүйенің мүмкіндіктері оны кез келген кәсіпорынға қысқа мерзімде бұрынғы ақпаратты жоғалтпай енгізуге мүмкіндік береді. SCADA Trace-Mod базасында SCADA HMI жүйесінің кең функционалды мүмкіндіктері оған TMD аумағында бірінші және әлемде екінші болуға мүмкіндік берді. Трейсмод 6 бағдарламалық комплексінің жаңа версиясының оның алдындағылар сияқты орындаушылық және құрал жабдықты құраушылар бар. Сонымен қатар олардың функционалдық бөлігі де өзгерді. Орындаушылық бөлігі жұмыс орындарға арналған модульдермен толықтырылған. Бұл жұмыс орындары персоналдарды басқару үшін және де MES және EAM есептерін шығару үшін де орындалады. Оның функционалдық мүмкіндіктері өсті. Трейсмод бағдарламалық комплексінің барлық компоненттері бір жобалау ортасына және бірдей бағдарламалау тіліне ие болып келеді. Тілдері қосымша функциялармен кеңейтілген MAC стандартына сәйкес келеді. Бағдарламаларды шақыру MPV, MicroMPV серверлерінде ғана мүмкін емес, сонымен қатар басқа модульдерден шақыруға да мүмкіндік береді. Linux операциялық жүйесінің басқарумен жұмыс істейтін бағдарлама модульдері үшін айнымалылардың тип мен санына, сонымен қатар массивтерге және құрылымына әрекет етуге шектеулік қойылмаған. Трейсмодтың графикалық мүмкіндіктері кеңейтілген. Мысалы, нақты уақытта экрандарды масштабтау функциялар жетілдірілген. Бұл таралған технологиялық объектілер схемаларында графикалық навигацияны жақсартады. Графикалық элементтер жазықтық бойынша орын ауыстыратын және бір қалыпта айналатын векторлық анимация жетілдірілген. ActiveX пен бірге графикалық элементтердің қолданушы интерфейсі және басқа түрлері спецификацияланған. Трейсмод жүйесінде келесі бір жобалау технологиясын қолдану болады. Жүйені бірыңғай комплекс түрінде жобалау. Оның барлық деңгейлерінің ішкі бағдарламалау, автоматикалық құру және компоненттердің тәуелсіз жобалау құралды жүйенің негізгі архитектуралы және функционалды ерекшеліктері
келесі түрде сипаттауға болады. Ол жобалаудың интегралданған ортасын қамтиды, нақты көп қолданушылар режимді қамтамасыз етеді, басқару жүйесін жобалауға жақындауға мүмкіндік береді, жобалаудың технологиясын түзету, автоматикалық жобалаудың механизмдерін бағдарламалау және де басқа ерекшеліктерге ие. Алдарыңызда шыны өндіру технологиялық процесінің негізгі экраны осы Trace Mode жүйесінде жасалған. Қарасаңыздар, яғни осы процесті автоматтандыруды Trace Mode-тың барлық мүмкіндіктерін пайдалана отырып жасауға болады екен. Осы шыны өндірісіндегі технологиялық процестің автоматты басқарушы жүйелерінің сипаттамасы мыналарды қамтамасыз етеді. Технологиялық қондырғының және агрегаттың жай-күйі туралы үзіліссіз ақпарат жинау. Қондырғыға берілген ағымдағы параметрлер мәнінің ауытқуын бақылау. Орындаушы механизмдер мен реттеуші органдарға басқарушы дабылдарды қалыптастыру. Басқару пультінің бейне монитор экранында бақыланатын нысанның мимикалық сұлбасын және бақыланатын параметрдің ағымдағы мәнін көрсету. Уақыттың көрсетілуімен оқиғаны автоматты түрде тіркеу. Технологиялық параметрлердің күйлері туралы ақпаратты архивтеу. Осы шыны өндірісіндегі технологиялық процестің ақпаратты басқарушы жүйелерінің сипаттамасы алдарыңызда суретте көрсетіліп тұр. Яғни оператордың жұмыс станциясы компьютер, компьютерде осы технологиялық процесс жүріп жатыр. Желілік адаптер арқылы, яғни программаланатын логикалық компьютермен байланыс орнатылады. Input-out деген, яғни кіріс және шығыс параметрлерінің бар екенін көруге болады. Бекіту сұрақтары. Trace Mode SCADA жүйесі қай жылы жасалып шықты? Trace Mode SCADA жүйесінің мүмкіндіктері. Каналдар базасын сипаттаңыз. Назарларыңызға рахмет.